Мектеп директоры бір орында азақ отырса, есепші де орынбасарларда туысқандай болып кетеді. Сондықтан мектеп башыларын ротация жасап отыру керек. Бұл туралы бұрынғы оқу ағарту министрі депутат Асхат Аймағамбетов YouTube жобалардың біріне берген сұхбатында айтты. Мәжілісменнің пікірінше бір жұмда 15-20 жыл тапжылмай отыру жұмысқа кері әсерін тигізеткен. Тиімділікті арттыру үшін 7 жылдық кезең енгізілген. Оның айтуынша осы уақытқа дейін 2000-ға жоқ білім ошағының басшысы орындарын ауыстырыпты. Мектептердің директорлары тиісті мерзім өткеннен кейін біз мысалы 7 жыл дедік. Ауысып отқаны олды да қалып жағдай. Кейбір азаматтар айтады, неге мен осы мектепте жұмыс істедім, басқа мектепке ауысуым керек, мен қаншама еңбегімді салдым. Ол солай ғой, депутаттар да 5 жылға сайланады. Президенттер де бір тиісті мерзімге ғана сайланады. Министрлер де бір 2-3 жылға барады.